Тағы да айтамын, аман болыңыздар. Біз керемет бір жерге келдік деп айтсам да болады. Бұйырса, бізге де жұғысты болсын. Баршаңызға қалайсыздар? Ұйқының планын от души орындадық. Шүкір, барлығы керемет. Күндеріңізге сәттілік, аман болыңыздар. Ал енді өз жұмысымызға кірісейік. Жақсы көремін сіздерді. Айналайын. Болсын, ағайын бауыр, ренжімеңіздер, сторисқа енді каждый мелочь сала бермейін деп ойладым. Шаш алды бүйтіп, бәрі бір тірліктерді бітіріп келіп, үйге келдік. Жігіттер болып тұрсаң, міне ананың киімі, мынаның киімі. Жатып. Дұрыс емес қой негізі. Кухнядан бір иіс шығып жатыр ғой. Ей, мына не істеп жүр, ей? Кән. Бұл не үшін тамақ істеп жатыр деп ойлайсыздар? Досын сатып кетті деп барлығы жазып жатқаннан кейін маған бір ай тамақ істеп беретін болды достар. Достар, бұл сторис үйде отырып ақша тапқысы келетін жандарға арналады. Осында сілтеме қалдырам, сонда кіріп көрсеңіздер болады. Қазір видеоды толығымен көрсететін боламын. Яғни айтқанда, дос шақырып, подписка жасап және постты қарау арқылы ғана смартфон арқылы ақша табуға болады. Когда ақшаңыз 45 мың теңге болады, сол кезде шешіп ала аласыздар. Яғни ол қалай? Мен берілген ссылкаға кіресіздер өйстіп. О, шықты, старт. Өзіңізге берілген тіл таңдайсыз. Начать зарабатывать, заработать. Например, дос шақыру, отправить етуге болады. Посмотреть пост автоматически осы. Баланс, да?